Бүгін ордамыздағы маңдайалды оқу орындарының бірі Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде жоғарғы оқу орындарының түлектерін жұмысқа орналастырудың өзекті мәселелері мен олардың еңбек нарығына бейімделу атты дөңгелек үстел қозғалған болатын. Басқосуға шаһарымыздағы кәсіби мекемелердің басшылары мен оқытушылар жиылып, түлектерді жұмыспен қамтамасыз етудегі өзекті мәселелерді кең көлемде талқылаған болатын. Сүйікті мәселелер мен сүбелі тақырыптар қозғалған басқосуға арна тілшісі қатысып қайтқан болатын. Сюжетке зер салсақ. Жиын барысында белгілі болғандай, қазіргі таңда облысымыз бойынша орыс тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімдеріне сұраныс өте жоғары. Алайда жылдан жылға бұл мамандықты оқып, мұғалім болуға атсалысар жастар сирек көрінеді. Мәселен, ағымдағы жылы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетін 900-ден аса жас маман тәмамдағалы отыр. Алайда оларды жұмыспен қамтып, қызметке орналастыру жайы не болмақ? Бұл сұранысқа университет мамандары төмендегідей жауап берді. Соңғы 3 жылдың мәліметтеріне сүйенсек, жалпы университет бойынша оң динамика байқалады. Бізде түлектерімізді жұмысқа орналастыру 80% төңірегінде қазіргі таңда. Енді кеше ғана 15 сәуір күні педагогика мамандықтарының түлектерін жұмысқа орналастыру рәсімі өтті. Яғни онда 70-ке жуық біздің түлектеріміз жұмысқа орналасты. Бүгінгі өткізілетін бос орындар жәрмеңкесі бұл педагогикалық емес мамандықтардың үшін арналған. Ресми мәліметтерге сүйенсек, мектеп түлектері көп жағдайда жоғарғы оқу орындарындағы экономика және заңгер мамандығын таңдайды. Ал кейін жоғарғы оқу орындарын тәмамдаған соң бәсекелестіктің басымдығынан жұмысқа орналаса алмай әлек болатыны бар. Яғни жастарымыздың қоғамға қажетті мамандықты таңдау білмейтіндігі анықталып отыр. Әрине, жақсы маман атану үшін жоғарғы оқу орындарын тәмамдау қажет, ал заңгер, есепші немесе экономист мамандары көбіне коммерциялық бағытта сұраныстары көп болса, түлектердің де саны қалыс қалар емес. Дегенмен олар жұмыспен қамтамасыз ету үшін арнайы мекемелерде сарамандық жұмыстарды қатар алып жүрулері қажет. Ол үшін мемлекеттік бағдарламалар керек. Мәселен, мекемелердегі бухгалтерлердің атқаратын жұмыстары арнайы электрондық жүйеге бағытталған, ал оны неге жоғарғы оқу орындарына енгізбеске? Сонда жас мамандар теориялық және практикалық түрде дайын маман болып шығады. Дөңгелек үстел тәмамдалғаннан соң Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің түлектеріне арнап мансабатты бос жұмыс орындар жәрмеңкесі оздырылды. Шаһарымыздағы 60-тан аса кәсіпорындар белсенділік танытып, өз ұсыныстарын ортаға салды. Студенттер қауымы болса, бұл жәрмеңкеден өзінің мамандығына сәйкес жұмыс орындарын табуға тырысты. Ағымдағы жылы біздің компания, яғни серік өндірістік жабдықтау кешені жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті бірге сарамандық жұмыстарды жүргізуге ортақ келісімге келген болатын. Соның арқасында бізде көптеген студенттер келіп машықтану түде, себебі ол жас мамандар үшін аса қажет. Сондай-ақ бүгінгі жәрмеңкеде өзіміздің бос орындарымызды ұсынудамыз. Өзім мамандығым бойынша мысалы жұмыс тапқым келеді, сол себептен осындай келіп отырмын. Келісетін мекеме бар деп ойлаймын енді. Әрине, егер жоғары оқу орындарын тәмамдаған түлектерімізді толықтай жұмыспен қамтамасыз етсек, ол мемлекетіміздің экономикасының өркендеп тұрақтануына мол мүмкіндік берері сөзсіз. Алайда әзірге оған мүмкіндік болмай отыр. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.